Гүлзат Қалымжан қызы қыстың қамын жазды ойлап, жеміс-жидекті піскен шағында тоңазытқышта сақтап қояды. Оның мұздату әдісі өзгеден ерек. Ол алдымен 1 литр суға 2 ас қасық тұз салып, мұқият араластырады. Дайын болған тұмбамен жидектерді ұқыппен жуып, зиянды бактерия келмейтін арылтады. Кейін бір реттік ыдыстарға салып, мұздатқышқа жарты сағатқа қояды. Осы арқылы жемістің езілуіне жол бермейді. Мұздатылғаннан кейін шағын қапшықтарға салып, тоңазытқышта сақтайды. Қыстың кезінде жеміс-жидек табу оңай емес. Денсаулығымызға пайдасы тисін деп, витаминнің көптігіне байланысты жеміс-жидектерде біз сақтаймыз. Мынау мен өткен жылы сақтаған жеміс-жидектерім, қыстың күні алсаңыздар да дәмі еш өзгермейді. Ең бастысы, мынау қапшықтардың ішіне ауа кірмеуі керек. Ескертетін жайт, егер мұздатқыштағы температура -18 бен -23 градус аралығында болса, жемісті 12 айға дейін сақтауға болады. -8 градусты құраса, 6 айға дейін жарамды. Жемісті еріткенде езілмеу үшін қапшықтағы күйінде суға салыңыз. Сонда құрамындағы дәрумендер жоғалмай, калориясы қас қалпында қалады. Мәселен, шиенің құнарлылығы 50, құлпынайдыққа 34, таңғурайдыққа 42 калорийді құрайды. Жемісті блендермен езу арқылы да мұздатуға болады. Сақтаудың бұл түрі коктейль, тәтті бәліш әзірлеуге ыңғайлы. Мұздатудың осы әдісі көкөністерге де жарамды.